Арнайы 10 және 11 сынып оқушыларына арналған видео. Бүгін бізде Астана халықаралық университеті. Астана халықаралық университетінің активисі, Қостанай билдің түлегі Абылай мырза туралы бүгін біз информация білетін боламыз. Абылай мырза, жалпы бұл университетке қалай түстіңіз, қанша балмен түстіңіз, қандай мамандықта оқисыз, бос уақыттарыңызда немен айналысасыз университетте? Ең алдымен 11 сыныптан кейін ОМБТ-дан 92 балл алдым, физика, математика бағыты бойынша. Бірақ өкінішке орай государственный грантқа жетпей қалды. Бірақ Астана әкімдік гранты бойынша математика мұғаліміне түстім. Әкімдік грант бойынша? Әкімдік грант бойынша. Қазіргі уақытта 3-ші курс оқып жатырмын. Уже активистіктен кішкене кетіп, білікті маман болуға зейін қойдым. Сонымен қатар достық білім беру орталығында жұмыс жасаймын. Мұғалім болып, кешке тоже балаларға сабақ беремін. Жалпы таңертең кешке дейін пландар бар, қойылған. Бос уақытыңыз жоқ, жалпы? Бос уақытым жоқ. Жалпы университет туралы пікіріңіз қалай, университет туралы отзыв берсеңіз, жалпы университет қандай? Астана халықаралық университет бойынша әрине кез келген жерде бір минустар болады. Бірақ математика пәні бойынша бізде мұғалімдеріміз өте керемет. Спец сабақтардан бізде проблема жоқ. Яғни бізге сабақты керемет түсіндіреді. Мұғалімдер сабаққа дайындалып келеді. Ол жағынан бізде проблема жоқ. Құлату аяқтан шалу деген жоқ, Құлату аяқтан шалу деген ондай специально ондай жоқ. Ақша беру немесе солай шешу бар ма мына университетте? Ондай көрген жоқпын әлі. Көрген жоқсыз, Рахмет, көп отзывыңызға. Сізге рахмет. Сәттілік. Біз қазір университеттің асханасына келдік. Бұл жерде 70-100 шақты адам тамақтана алады, және де асханадан бөлек өзіндік кофейнялары да бар, және бағалары өте қолжетімді, тиімді. Ассалаумалейкум, Ерхан. Қай курста оқисыз, қанша балмен түстіңіз аюға, және де аю туралы бір кішкене өзіңіздің ой пікіріңізді айтып кетсеңіз. Есімім Ерхан. Аюға 86 балмен түстім. Екінші курспын. География мұғалімдерін даярлау факультетінде оқимын. Аю туралы айта кететін болсам, басында білген жоқпын, бірақ түскеннен кейін білмеймін, бір аюға жететін бір университет көріп тұрған жоқпын өзім. Керемет. Ішіндегі атмосфера барлығы ерекше бір сезім, ләззат алып келеді өзіңе. Керемет. Госгрант оқисыз, Жоқ, Акиматский грант. Акиматский, әкімдік грантпен аюға түстіңіз, Әкімдік грантпен. Керемет. Рахмет, көп. Жақсы. Астана халықаралық университеті Еуразиядағы жаһанданған топ 20 университеттер қатарына кіреді. Өзіндік құндылығы бар, өзіндік миссиясы бар адамдарды тәрбиелейтін керемет университет. АЮ университетінің өзіндік ерекшелігі қос дипломдық бағдарлама, яғни Бейжің тілдер және мәдениет университетінің ең алғашқы бренч кампусы ашылған болатын. Қос дипломдық бағдарлама бойынша бізге толық ақпаратты арайлым беретін болады. Жалпы грантты қалай оқуға болады? Егер сіздер 10-шы және 11-шы сынып болатын болсаңыздар, сіздер біздің BLC университетінің Foundation және тілдік курстарға қатыса аласыздар. Яғни сіз Foundation курсын, яғни 1 жыл бойы Қытай тілін үйренесіздер бізбен бірге. Оның ең бірінші артықшылығы, яғни ол бізде Қытай тілінің мұғалімдері, қытайлардың өздері сабақ беретін болады. 1 жыл бойы Қытай тілін үйренгеннен кейін бірден 2 дипломды бағдарламаға бакалавриатқа түсе аласыздар. Яғни оның қандай преимуществосы бар? Бізде 3 жыл бойы Астана қаласында оқисыздар, 4-ші курста Қытайдың өзінде BLC-дің корпусында оқып келетін боласыздар. Яғни бізде келесі жылға жаңағы план бойынша 50 грант бөлінген. Егер сіздер осы жылы бізбен бірге Foundation мен тілдік курсқа қатысатын болсаңыздар, келесі жылы 50 гранттың грантына қатыса аласыздар. Рахмет, керемет. Қытай тілін сүйетін оқушыларға керемет мүмкіндік. Шектік балға келетін болсақ, мұғалім саласында оқитындар мен құқық саласында оқитындарға 75 балл, ал басқа да мамандықтарға 60 балдан. Университетте 5 корпус бар, және де 6 жоғары мектеп, және де өзінің жанында пединститут орналасқан. Студенттерге арналған 3 жатақхана бар.